Assalamu alaikum ağayın, eferde Bağıt, studiyada Aslan İsa. Bugünkü bağdarlamamızda biz Kazaktın bugünkü kinosu, tiyatr jäne öner jaylı äŋgime kozgamakpız. Bugün studiyamızdan konaktar da erekşe konaktar, sonuktan bağdarlamamız erekşe bolar degen oydamız. Bizden birge bolıñızdar. En studiyamıza kelgen konaktar men tanıs bolup otırıñızdar. Bizdiñ Kazaktın kız jibegi men tölegeni äli günge şeyin osınday atka ye bolup kele jatkan bizdiñ azamattarımız Meruwert Ötekeşova jäne Kuman Tastanbeков. Studiyamızga hoş kelipsizler, jalpı kalamızga hoş kelipsizler. Jaña gana aytıp öttim, Kazaktın kız jibegi men tölegeni dep. Osı kinodan bastap sizler meni Kazaktın kinosu tarihında, jalpı Kazak tarihında osınday atpen kalıp otsuzlar. Kazırgı uaqtta Kazaktın kız jibegi men tölegeni nemen aynalısıp jatır? Jalpı kasipteriñiz ne bolıp otur? Osıdan bastasak. Eñ alımen endi jalpı bükül osı Karagandık öñgürinin Karagandı oblusunun Karagandı kalasının тұрғындарына мына келе жатқан үлкен мейрамымыз тұңғыш президенттің туған аталып өтетін мейрамы күні осы мінекей бірінде басталады сол той құтты болсын алдыменен. Ал енді біз өзіміз қонақ ретінде келгенімізде бұрыннан да біздің осы кино саласында істейтін қызметкерлерді әсіресе театрымыз Әуезов атындағы драм театрымызда осы Қарағанды облысында осы көптеген жылдан бері үлкен буыннан бастап орта буыннан бастап кіші буындар осы жақында ғана біздің театрымызда осы сіздердің қалаларыңызда 10 күндік творчестволық сапармен келгенбіз. Sonra bizim kuvalganımız bükül halık, bükül tırgındar, kalakanda yüz gürgün, sonday sendilik kalada, tazalık, kuşuları kanday, adamlar medeniyeti yirekşi, bülükşi, adamın tiyatr degen aynalayın rahmet, azamattar kalsın, delik ömür kalaşan rak salt bergenderinizge, bu özümüz tvorçluluk adamlarımız, biz onu katta sezinip kuvandık. Театр күнде толып, күнде мейрам, күнде осында бір қуанышпенен жақсы бір. Жаңғысы қаны қалады емес, өзіміздің мынау атақты Теміртау қаласында Абай, Саран, тағы басқа жерлерде. Тағы бір топ адамдары, біздің жас буын әртістеріміз өзіміздің атақты Қарқаралыға барып, үлкен бір спектакльдерін көрсетіп, үлкен бір жақсы абыроймен қайтып келеміз. Алма келген себебіміз бұрыннан осы Қарағанды облысында 2003 жылы мінекей менің алдымда мінекей осында бір алтын жұлдыз бар. Бұл ретро кинофестиваль. Бұл өзі әлі облыстарда жоқ, тек осы Қарағандыдан басталған. Өте жақсы керемет бір жол. Ретро деген өзі бір үлкен азаматтарға сағынышты бір кинолары болады, соларды сағынып отырады, қайдан көрсе екен деп, сондай осындай үлкен бір ниет жолда қалмай әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Өзіміз мінекей ардақты сол облысымыздың мәдениет бөлімін басқарған өзіміздің атақты осы Ырымбала кенже қызы соны жалғастырып қазір кинотеатрда әр сәрсенбі күні ретро фестивалі, ретро кино тіпті ол тегінде жүргізеді. Үлкен кісілерді шақырады, соның әсіресе жастарды көбірек шақырады. Қазақ киносын көріңіздер, әйтпесе басқа жерде қазақ киносын көре алмаймыз. Алматыда ондай жағдай бізде жоқ. Анда санда жағадан шыққан бір фильмдер болса, соны әйтеуір сұрап, өзіміздің дом кино бар, сол басқа кинотеатрға жалдап көрсетеді. Ал сіздерде мінекей сондай қуаныш, мен кеше ғана сол жерде бірге болдық, мына Меруерт екеуміз. Сіздерде болған шығарсыздар, сондай керемет үлкен кісілерді, жастарды барлықтары жиналып, сағынып, армандап, сонда сізде беріп отырсыздар жаңа сұрақты, Қыржыбек, бәрі Қыржыбек пен Төлеген 30 шақты киноға түскенбіз. Айтамыз да, анау Ғани бар, басқа бір фильмдер бар, тағы басқа киноларымыз бар десек,
Bileyemiz ağa, bileyemiz apa deydi, bileyemiz. Bırak bizge kızış bilek pön tölegen. Sonduktan Мергөтүн атына атамайт да. Иә. Жимегимиз дейди. Мен де айтып билмей төлөгөн деп айтайын. Оган энди халыктын сондай ризашылыгы бул фильмге. Бул фильм сында да казак халкына үлкен бир керемет бир әсиреси жас буынга. Үлкен бүкүл халыкка сонун жас буынга үлкен жол көрсөткөн кинофильм. Осы кинофильм аркылы бүкүл жастар Zinesi bastardı özlerim, yollarım. Biri akın bolğısı geldi, biri jurnalist bolğısı geldi, biri operator, biri kino rejissör, biri artist bolğısı geldi. Bär armanda, bizim tiyatrga da talay azamattar keldi goy, jastar. Bär da, oturganda aytadı, aga osu kız Jibek filmden arkalı, biz osu artist bolup armanda kelgen sebebimiz osu dedi. Мен Кудайга шүкүр, бул сол аркасында азыр мен өзүмдү Жүргенов атындагы академия. Иә. Ондо канчама факультеттер бар. Осында кууаш. Сонда бул кыз жибекте тек гана бир ак күн көрөтүн бир кино фильм болмай калганына мен өзүм кууанычтым. Бул әлі күнгө дейин 42 жыл болду халык кезескен жерде осы тек гана осы фильмимизге рахмет, сиздерге рахмет. Мен айтым муну Азы менен режиссерге рахмет айтыңыз. Султан ага Ходжиевке, Габит Мусреповке, сценарий жазган Аскар Сүлейменовке, Олжас Сүлейменов, олар да редактор болгон бул фильмге. Бүкүл осындай азаматтарга үлкен рахмет. Сонун кийин катышуу оюнчулар биздин агаларыбыз, әртистерибиз, әлі күнге дейін сахнада қазір бірге ойнап жүрген өзіміздің сүйікті актерымыз, өздеріңіздің сүйікті бекежандарыңыз. Ол да кісі бізбен бірге сол театрда бірге жұмыс істейміз, сахнада бірге ойнаймыз. Құдайға шүкір, олар да біледі біздің осында екенімізді. Үлкен сәлем айтып еді, сол сәлемімді сіздерге жолдауға рұқсат етіңіздер. Рахмет, рахмет. Азаматтар. Меруерт апай, отбасыңызға тоқталыңызшы жалпы. Отбасында қалай болса да бір шешім шығаратын кезде соңғы нүктені кім қояды? Сіз айтасыз ба әлде Құман аға айта ма? Жалпы отбасыларыңызда қазір қанша балаларыңыз бар деген сияқты? Ну, негізі біздің Құман әкеміздің отбасы дейді ғой семья деп. Мына жерде бір суреттер бар. Баяғыда біз сол екеуміз мен өнер институтына түстім. Құман ол кезде бітірді, сосын біздің Ғани деген фильм басталды. Иә. Сонда Құман бұл Ғаниді ойнады, мен Рапшанды ойнадым. Сонда сол екінші курста оқып жүргенде біз екеуміз үйлендік. Сонда мына жерде мына суреттер бар, осындай біздің тойларымыз. Мына жерде Сұлтан аға, Хадиша Бөкеева бар. Біздің ұстазымыз. Ұстаздарыңыз. Хадиша апай. Мына сурет сол кезде Григорий Чукрай, ең атақты кинорежиссер, сол қонақта болды. Біз үшін ол... Сұлтан Ахмеш Хожиховтың екеуі дос, екеуі де соғыстың ардагері. Екеуі бірге, бір қатарда болған соғыста. Иә, сондықтан біз үшін ол өте қымбат, осындай ең өнердің атақты адамдар біздің тойымызда болды. Біздің тамадамыз Құман әкеміздің Асан Әлиашевымыз болды. Бекежан дейсіз ғой. Ой, ондай көріністі бар ғой, оны түсіріп алды. Сіз ана фильмде айттыңыз ғой, кімнің оғы тиеді сол үйдің қожайыны болады, ал кімнің оғы дарымайды сол досы болып кіреді деп, адал досы болып. Солай болған ғой өмірде де. Сонда бәрімізді киіндіріп алдып, киіндіріп, сонда жаңағы Асан Әли ағамыз өзінің киімін киіп алған Бекежанның. Шеген ойнаған Әнуар Молдабеков, баяғыда Қараған театрда істеген ол. Сол кісі домбырасымен жүріп, сонан кейін тойымыз болғанда Жан Бекежан ағамыз тамада болды. Сондай өте сондай керемет өзі. Да, керемет жақсы болды тойымыз. Енді сол Құман әкеміз сол біздің қара шаңырақ
Қазақ драма театры Мұхтар Әуезовтің атындағы сол бірге сол институт бітіргенмен бірге жұмыс істейміз. Енді семья мен оны айтам, айтыр құман екеміз өнерде де бірге, өмірде де, өнерде де біргеміз, гастрольге шыққанда да біргеміз, кинода да көп бірге түскенбіз. Сол ғани біздің ғани болса да анау провинциальный роман, қырғыз фильм Өрнек деген өте керемет бір қазақ фильмінің киносы. Құман екеуміз ойнадық, мен сол совхоздың директорын ойнадым бас рөлде. Құман мен күйеуім прорабты сол фильмде сондай драма. Прораб деген ол строитель. Драма сондай керемет. Анау екі баламыз Жібек пен Фараби біздің балаларымызды ойнады сол кезде. Сондай сүйкімді өте әдемі сондай кино. Сол анда санда теледидар арқылы көрсетеді. Негізгі бізге қымбат. Енді сол Жібек пен Фараби, енді кіші қызымыз мынау. Иә, мына жерде көрсеші мені кішкене. Да. Ең жақсы көретін әкесінің қызы Тамирис. Екеуі бір біріне ұқсайды, өзі мінездері де ұқсайды, дауыстары да. Құман әнші болса да қызымыз да әнші, сондықтан бір бірін өте жақсы көреді. Сондықтан кіші қызымыз, былай қарасаңыз семьяда енді творчестволық, енді үлкен қызымыз сол телевидение үлкен бір передача жүргізді 10 жылдай. Анау шетелде қалай адамдар тұрып жатыр, не болып жатыр, сол шетелге бару өзі түсіріп аударып ағылшынша тілін жақсы біледі. В общем, телевидениеге творчестволық ол өте жақын үлкен қызымыз. Енді ұлымыз кішкентай кезінде екі киноға түсті. О да творчестволыққа жақын болған, енді былай қарасаңыз. А енді кіші қызымыз нағыз творчестволық адам болады, енді өзі әнші болғаннан кейін. Енді жақында сол академия, өнердің академия жүргенін бітірген. Енді мен ойлайым біздің жолымызды қуатын шығар. Кино туралы жаңа Құман аға сіз айтып кеттіңіз. Бүгінгі қазақ киносының көрінісі, бүгінгі қазақ киносының жетістіктері қандай болып жатыр сіздердің көзқарастарыңызша? Қандай кейінгі шыққан туындыларды бөліп айтар едіңіз қазақ фильмдегі? Қазақ фильмі халық қойды деген ол пікір дұрыс емес. Қазақ фильм орнында тұр, жұмыс жүріп жатыр. Ең баяғыдай әрине финансылық вопрос. Финансы деген бір жетпей тұрады. Сонан кейін көптеген режиссерлар күтілді, өздерінің сценарийлері бар. Ең жалпы жақсы қуаныш фильмдері өзіміздің осы жақында Шал деген жақсы бір фильм шықты. Жау жүрек. Сонан кейін жаңағы Жандарбек Жаманжанова түсірген Ақ қыз деген фильм өте жақсы болып шықты. Сонан кейін өзіміздің тұңғыш президентіміздің жастық туралы фильмдері, балалық шағы, сондай халыққа ұнап, өзімізге ұнап. Мен де сол кісінің жастық шағын көріп, президентіміздің осының баян тартқаны, домбырын алғаны өзімді елестеттім. Мен де содан бастап едім ауылда. Бәріміз ауылды қарап аласыз. Ауылды қарап аласың, мен де сол әкем жылқышы болған. Оған қалқос гармон берген, гармон. Оған мен ағайындарым қарамай, мен өзім соған тартылып, ұмытылып, содан әйтеуір үйреніп, көрші бір орысымнан азғантай сабақ алып, әйтеуір содан үйреніп кеттім. Содан кейін баяғыдан үйреніп кеттім. Бара-бара клубтың заведующий болдым, баянист болдым, мектепте сабақ бердім, ән сабағынан көрмесіп қалды, форсқа жолым байтыр. Әйтеуір бағым жанып келіп, 65 жылы Құрманғазы атындағы өнер институтына атақты өзіміздің Хадиша апайымыздың қолында келіп тұра қондым. Сол кісі менің ұстазым оқытып шығарды. Сол менің бағым сол қыз жібек. Сол екінші бағымда отырған азаматым,
Adınız Meri Öp деп. Жалпы өздеріңізді бақыттымын деп есептейсіздер ғой осы өмірде, осы отбасында. Осы бақыт деген сөзге тоқталыңыз, осы отбасылық бақыт. Енді осы отырғанымыз өзі бақыт. Сіздерге қонаққа келгеніміз де бақыт. Аман есен жүргеніміз бәр бақыт. Еліміз аманшылық болсын деп, тіршілік болсын. Байлық болсын, жастарымыз таланты болсын. Ана күні екінші жастарды екінші съезінде соншама жастар қандай жақсы сөздер айтып, елбасымызға арнап, елімізге арнап, жастарға арнап, сонда елбасымыздың айтқан сөзі маған қатты әсер етті. Айтты, сіздер жастар ұмытпаңыздар дейді, біз көшпенділерміз дейді, біз қазақпыз дейді. Сондықтан өз жерлеріңізді әр жерге бөлінбей жүріңдер, бірлік болсын алтарларыңызда, әрқашан да осы намыстарыңызда болсын, осыны ұмытпаңыздар деп айтқаным, бағанда айтқан сияқты болып сондай әсер алдым. Өте керемет жақсы. Жақсы. Меруерт апай, өзіңіз батыс жақтансыз ғой. Иә. Жалпы осы кино өміріне қалай келдіңіз? Сонау батыстан біздің оңтүстік астанамызға. Негізгі енді біз ол кішкентай кезінде ғой енді батыс Қазақстан, анам да әкем де сол жақтан, біз де сол. Бірақ негізгі енді Астана дейді, Алматы сол кезде болған. Папам енді ол кісі енді партийні болғаннан кейін оларды жұмысқа жібереді ғой. Иә. Соны жұмысқа байланысты көшті. Сол кішкентай кезінен сол мен Алматыда өстім. Көп балалыбыз, көп менің үш інім, үш тағы да қыздарым, сіңлілерім бар. Жетеуміз. Сонда үлкен семья, нағыз. Бір үйдің үлкенісіз ғой. Иә, жоқ, үлкен ағам болған. Ағам болған, иә. Сосын мен, бірақ негізгі семьямыз өте керемет. Папамның соғыстың ардагері болған өзі Берлинге шейін танкист болған. Берлинге шейін барып, соғыс біткеннен кейін сол жерде сосын бір жылдай қалдырып оны, ол офицер ойында жұмыс істеді. Комендант, қаланың коменданты болған. Сонда бір жылдай жұмыс істеді негізгі. Әйтеуір бүкіл өз өмірін сол беріп. Содан кейін аман есен сосын 46 жыл қайтып, мамамды кездесіп, менің мамам әдемі сол кезде әдемі мен сияқты қыз болған. Сол папам көріп, ғашық болып дегендей, семья болып, содан кейін сол ақырындап үйленіп, сол семья болып, содан кейін біз келгенін кейін Алматыға көштік дегендей. Негізгі мен оқу бітірдім мектепте. Мектепте оқып жүргенде өзі құмар болдым кино. Киноға бүкіл Алматының кинотеатрлары барып, кино көріп, ғашық болып сол кино, мен өзім актриса болсам деп, ән айтып, спортқа жақын болдым. Айтыр, бірақ мына 10-шы класта хабар газетте жаздық, кім Қызыбекті түсіреміз, кім ойнайды деп, қыздарды шақырамыз деп. Сосын Галя апамыз, өшім келіп, Галя апай айтады, жоқ айналайын, мен сені ешқайда кетпейсің, кіргізейін, алдымен көрсету өнерді, содан кейін болса болар, болмаса көре жатармыз дегендей. Сосын мені ақырында кіргізді. Шын айтса, от сол біздің Сұлтан ағамыз Ходжықов енді бас режиссер ғой. Сосын Гүлфәрус Исмаилова суретшісі, Пұсурманов екінші режиссер, көмекшісі. Содан кейін басты операторы Асхат Ашрапов. Солар отырды. Ол мені көз алдында тұрам. Көз алдында. Мына жақта Сұлтан аға, мына жерде Гүлфәрус апа, Асхат ағамыз, Пұсурманов. Солардың алдында мен енді өнерім. Өзім бұлай қараса қорқақ болған. Бірақ олардың алдында білмеймін, өзім бәрін дайындаған заттарды айтып бердім.
Sonda Sultan ağam, sol köz aldında tur, kalay meni tur. Sosun bitirgenden keyin mağan karadı, kalay söyledi. Sosun aytı, jarayt aynalayın dep, jiberdi meni. Sosun 5-6 günden keyin aytur, mağan aytı, kel dep kinostudiyaga. Sol 500'nin içinde 10-15 kız öttü. Sonun içinde tağı da tağdadı, kena probu, plönkaga sürüp monologların. Kuman, men tüstüm so kezde, Anvar Maldabek ben de tüstüm, özümde monologta okudum, Jibek'tin monologun. Zattap, özüm şın aytayın, orıs mektebinde okudum. Но бирок ата-аналар, атам, агем улар энди казакча окуса да. Үйдө казакча болду. Иә, иә. Бирок негизги мында кинопроба, съёмка, эң вот биринчи фильм мына кыз Жибек казак тилинде түшүргөн. Биринчи вот эң нагыз башка мүмкүн кинолор ошо түшсө да, а кыз Жибекти туура мына казакча кинопроба, киносун баарын түгөл казакча түшүрдү негизги. Сонтан сол кинопроба. Ошин көп айтпаяк. Кыйчылык көп болду. Көп сөз болду Худсоветте. Жаштарды түшүрөмүз бе, түшүрмөйбүз бе? Худсоветинде билмейм, кешир. Экинчи рет киргенде мен эсимде. Мен унун алдында 1-2 кыз менен түшүргөм. Эми мага булай айтканда унамады, алардын оюндары. Иә. Режиссер айтады, айналайын да жерде бир жылап көрсө айналайын. Болмосо көрсү дейт. Не күлмейт, не жыламайт, отурганган бир. Сен менде ойлодум, канчама кыздар жүр энди. Ой ойлоймун, кыйын болду го деп. Суу бир күнү мери көрүптү, ал кезде мен өзү экенин билмейм да. Ана кыши кала пайда билем. Кейт бофалады экен. Суу бул кыз Şaşırsın. Birinci rett gördünüz mü? Ya. Bir görgünle kaçık buldunuz mu? Bir görgünle. Özünden özü Allah Teala kara degen koy. Ya. Sonra Ankara kara koy. Oy. Ya. Bir orta başsın. Jalta da karadı. Ya. Sonra benim gözümden bir de korkup kaldım ben. Çalıp köt gözüm. Ben dedim. O, ben dedim. O, tuğla kız Jibek bulut dedim. Ben aytkan dedim. Ya. Ötürgümüz. Ya. Bir-birinizge degen mahabbatlarınız bir görgünden oyandı mı elde? O film barısında bir-birinizge kaşık buldunuzlar mı? Jok, o bastaydı. Onday bolgan jok. Aha. Özü kaşık basınan kız. Ну, съемкада, съемка. Съемкада бәрі енді не ғой, жұмыс. Бір жылдай бірге жұмыс істедік. Бәріміз. Сосын менің Құман білмеймін, Құманның қандай ойы болды. А бірақ менің ойым тек қана осы енді осы қыз Жібек роль, ол үлкен роль. Дұрыс шықса, мен тек қана сол ойменен жүрдім, шын айтайын. Анау съемкаға кіргенде павильонға, ең бірінші менің, бізде екі серия фильм болса да, бірақ бүгін басын түсіреді, сосын ортасын түсіреді екінші күн, үшінші күн, тағы басқа, а сосын біріктіріп түсінеді ғой. Негізгі менің ең бірінші съемкам сондай қиын, ол отаудың ішінде помолвка. Сол Құман екеуміздің ең бірінші қиын, екеуміздің махаббаттары оянғаны, екеуміздің сөйлегені, ортасында белбеу жатыр, ол керемет енді. Сол білмеймін қалай, бірақ екеуміздің сол бірінші съемкаларымыз өте әдемі шықты. Сәтті шықты. Сондай керемет сәтті. Режиссердің айтқан сөздерін біз тыңдап, осылай-осылай болу керек, ойларың солай. Бізде енді оқыған бәрін түсінеміз ғой екеуміз. Сондай сәтті кәдімгідей жақсы шықты. Неге десе, бізде анау съемка болғанда бірінші дубль, екінші, үшінші, төртінші, болды ғой, 5 дубль. А біз Құман екеуміз үш дубль одан көп жасаған жоқпыз. Неге десе, дайындал, ешкімге қарамай, тек қана режиссерді тыңдаймыз. Партнер жанында, сосын оператор бітті. И дайындал, сол тек қана рольді ойнап, сол дұрыс шықсын деп, тек қана сонменен
bir жылдай сөмкеде солай жүрдік негізгі. Жақсы. Мені Меруерт апай Құманаға жалпы осылай студиямызға кеп, мына бізге қарағандылықтарға осылай өз өмірлеріңізден сыр шертіп келгендеріңізге рахмет. Бақытты болыңыздар, бірге болыңыздар. Сіздер бізге қанша дегенмен үлгісіздер шын. Көп қазақтың жас қыздары осы Қызжібек пен Төлегенді үлгі тұтқан, тұтат та үлгі тұтатын болады. Сондықтан сіздер аман болыңыздар, осылай қосақ қылып жүре беріңіздер, Қарағандыға келіп тұрыңыздар. Еліміз аман болсын, отанымыз тыныш болсын, тек жақсы күндерде ғана жүздесейік. Құрметті көрермендер, міне осымен бүгінгі біздің бағдарламамыз аяқталды. Студиямыздың қонақтары болған өзіміздің Қызжібек пен Төлегеніміз, Меруерт Өтекашев мен Құман Тастанбеков болды. Мен сіздермен қоштасамын, сау болыңыздар.